Ресми Бағдат күрт автономиялық аймағының тәуелсіздігі жөніндегі референдумның нәтижесін жоюды талап етті. Сәрсенбі күні Эрбилде дауыс берудің ресми қорытындысы шыққан еді. Автономиялық аймақтың Ирактан бөлінуіне сайлаушылардың 92,7% қолдап дауыс берген. Күрттер жеңісті тойлауды бастап кетсе де, Ирак үкіметі референдумның жүзеге асуына атсалысқан күрт шенеуніктерін жауапқа тартатынын мәлімдеді. Сондай-ақ ресми Бағдат автономиялық аудандағы әуежайларды өз бақылауына алды. Азаматтық авиация басқармасы Эрбилден халықаралық рейстерге жұмадан бастап тыйым салмақ. Күрд автономиялық аймағы Ирактың солтүстік шығысында орналасқан. Құрамына 5,5 миллиондай тұрғыны бар 3 провинция кіреді.